оқушылар, бүгінгі біздің өтетін тақырымыз екпін. Екпін деп отырғанымыз бұл сөз ішіндегі белгілі бір дыбыстың, буынның, немесе сөйлем ішіндегі сөздер мен сөз тіркестерінің басқа тілдік бірліктерге қарағанда ерекшеленіп, көтеріңгі ырғақпен айтылуы. Қазақ тілінде екпін көбінесе сөздің соңғы буынына түседі. Және де екпіннің төрт түрін қарастырамыз. Дыбыс екпіні, ой екпіні, сөз екпіні және тіркес екпіні. Алдымен дыбыс екпініне тоқталып өтейік. Дыбыс екпіні бұл сөз ішіндегі белгілі бір дыбыстың бөлектеніп көтеріңгі дауыспен айтылуы. Дыбыс екпіні көбінесе адамның көңіл күйін, эмоциясын білдірген кезде қолданылады. Ал сөз екпіні бұл сөз ішіндегі белгілі бір буынның көтеріңкі дауыспен айтылуы. Және де қазақ тілінде сөз екпіні бұл негізінен соңғы буынға түседі және тұрақты болады. Ал ой екпіні бұл сөйлем ішіндегі ерекше назар аударылатын сөзге бағытталады. Яғни сөйлем ішіндегі белгілі бір сөз ғана көтеріңкі ырғақпен айтылады. Мысалы, Айнұр кеше кітапханаға барды деген сөйлемді алсақ, бұл сөйлемде біз екпінді Айнұр деген сөзге түсіреміз. Ал егер Айнұр кеше кітапханаға барды десек, бұл сөйлемде керісінше кеше деген сөзге ой екпіні түсіп тұр. Яғни сөйлеуші адамның айтатын, назар аударғысы келетін нәрсесіне қарай ой екпінінің орны да қалыпты болмайды, яғни ол тұрақсыз болады. Ал тіркес екпіні бұл бірнеше сөздің тіркесе келіп, бір тұтас екпінмен айтылуы. Яғни бұл көбінесе күрделі сөздерге, яғни соның ішінде қос сөздер, біріккен сөздерге байланысты болады. Мысалы, бір сөйлемнің ішінде әке-шеше деген сөз бірге айтылуы мүмкін, ыдыс-аяқ деген сөзге екпін түсіп, олар бірге айтылуы мүмкін. Соны біз сол сөзге түскен кезде біз оны тіркес екпіні деп атаймыз. Және де қазақ тілінде екпін түспейтін қосымшалар да болады. Оның біріншісі ол жықтық жалғауы. Яғни біз оқушымыз, немесе біз бардық деген кезде жықтық жалғауына бұл жерде екпін түспейді. Сонымен қатар болымсыз етістіктің жұрнағына да екпін түспейді. Мысалы, барма, келме, жазба дегендегі маме, бабе, папе жұрнақтарына екпін түспейді. Сонымен қатар қазақ тілінде шылау сөздерге де екпін түспейді.